Наталья Кынева үйінде қысқа аяқ киімімен жүр. Бүгінгі аяз оны қатты тоңдырды. Күзге келгенде көршілер арасындағы түсініспеушіліктен жылу құбыры екінші қабаттан кесілген. Үш ай күз өтіп, желтоқсанның сары аязы басталғанда ол таңата дірдек қағып, үйі ызғар тартып кететінін айтып налыды. Утром встаешь, аж голова дубовая, у внука уже носом кровь шла. Менің немерем бар, ол балабақшадан келген кезде үй салқын болады. Өзім ауырып, жұмыстан босап қалдым. Мұның бәрі екінші қабатта тұратын Шынар есімді көршіміздің кесірі. Ол тік құбырды кесіп, бізге жылу бермей отыр. Оның ісі дұрыс емес, өз бетінше әрекет етті. Қазір мен жылыту құрылғысын қосып отырмын. Электр тоғына газға ақша төлеймін. Сонымен қатар Трансэнерго компаниясына да ақша төлеп отырмын. Біз сотқа бердік, көршіміздің жарық пен газ ақшасын коммуналдық қызметке төлеген ақшаны өтеуін талап етемін. Бұл үйде кәдімгі газ қосулы тұр. Сырттан кіріп барған адамның қолқасын қабады, бірақ бұлай етпеске тағы болмайды. Қабырғалары сыз тартып, көктеп кеткен. Вот у нас горит газ сутками. Біз бар былықтың басында тұрған нөмірі 16-шы пәтер есігінде қақтық. Мұнда тұратын Шынар Қойшыбаева түк құбырдың шіріп істен шыққанын айтты. Ал ауыстыруға 3-ші қабаттағы көршілері келіспеген, сондықтан шорт кесіп, қазір өзі ғана жылудың бар қызығын көріп отыр. Жаңа тұрған ауыстырмайын ба, жазда, июнь айында. Ауыстыру үшін бірінші көршімен сөйлеспеймін ба? Көршімді үйге алып келдік, көрсеттік тұрбаны. Ол айтты, жақсы ауыстырыңдар десең, әбетте келіңдер деді. Ертесіне әбетте кешеннен келіскен бойынша, әбетте дегесінен сағат бірде специально шықты, машинасы тұрды. Келіскен бойынша оған үшін сантехник шақырып, ананы кесіп, енді тұрбаны суырып алып, новый тұрба қойындырмаймыз ба? Өзіміз еще деген бар, осы свой счет, понимаете? Хотели поменять. Вот екінші күн әйел кіргізген жоқ. Себебін айтты, мен мазамды алмаңды, үйге кіргізбейм болды. Балдар мұқтаватыр, мен үші оған айттым, ең жарты сағаттан келдік, бір сағаттан келдік, жоқ, келмейсіңдер. Ал үшінші қабатта тұратын Гүлзат Жақинаның отбасы бұл пәтерді 3 жыл бұрын сатып алған. Жаз айларында ауылға кетсе, отағасы күні-түні жұмыста, кейін жол сапарда болған. Гүлзат Жақинаның айтуынша, олар жылу берілген кезде ғана құбырдың екінші қабаттан кесілгенін білген. Августин бастап жұмыс басталғаннан бері бізде вообще отопление қосылған жоқ. А екінші этаждағылар бізден келіп рұқсат сұрап, отопление жасаймыз деп те ескерткен жоқ. Келгенде өздерінен қиып тастаған, содан бері бізде отопление ешқандай ешнәрсе жоқ. Үйде деген агрегатпен, пештермен уже 2 пешті қостық, свет, газ, бәрі уже. Ай сайын деген 20-30 мың светке шығады. Үйде күттей бала бар, менде бесікте 2 тағы күттей балам, 3 баламен отырық. Мұп-мұздай үйдің іші. Қазір көршілер сотқа ұжымдық арыз түсірді. Олар алдымен қалалық әкімдіктен тұрғын үй инспекциясынан көмекте сұрады. Атқарушы билік бар мәселені сот қана шешеді деп сол жаққа сілтеді. Ал қалалық соттың судьясы Жұмағұлов 2 тарапты бітімге шақырып, келесі сот отырысын 2016 жылдың 11 қаңтарына белгілеген. Енді айына 10 мың коммуналдық ақы төлеп, шығынға батып, үйдің ішінде үсіп отырған көршілердің тағы шапта күтуіне тура келіп тұр. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.